Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Күннің басты жаңалықтар мен Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріміз. Спасск оқу жаттығу полигонында Айбын республикалық әскери патриоттық жиыны басталды. Мектеп оқушылар мен студенттерден жасақталған 22 команда бірнеше күн бойы әскери білімдерін сынға салатын болады. Жарты жыл ішінде мыңдаған қарағандылық тұрғын бала дүниеге келгенде көрсетілетін мемлекеттік қызмет түрлерін СМС хабарлама арқылы алған. Қоғамдық көлік жүргізушілері тарапынан жол ережесін бұзу фактілері азаймай тұр. Бүгін Айбын әскери патриоттық жиыны жалауын көтерді. Бір аптаға жуық мектеп оқушылар мен студенттер, әскери білім ордаларының тыңдаушыларынан жасақталған топтар Спасск полигонында үздік құраманы анықтайтын болады. Биыл республикалық жарысқа қатысуға 22 команда тілек білдірген. Жарыс бағдарламасына сай қатысушылардың білімдерімен қатар физикалық дайындықтары да сыналады. Қазақстанның болашақ офицерлері мен жалынды жастары арқа жерінде бас қосып әскери патриоттық сайыстардың көрігін қыздырмақ. Жылда өтетін дәстүрлі Айбын жиынына биыл еліміздің барлық аймағынан жиналған 600-ге жуық жасөспірім өзара бақ сынасады. Олардың қатарында әскери патриоттық клубтардың тәрбиеленушілері, әскери патриоттық жиындардың жеңімпаздары, қарулы күштердің әскери бөлімдері мен мекемелері, Жас Ұлан республикалық мектептері мен облыстық әскери мектеп интернаттары жанынан құрылған әскери патриоттық клубтары да бар. Солардың бірі Семей қаласынан келген Еркежан Махмудова. Ол Жасқыран әскери патриоттық клубының тәрбиеленушісі. Аталмыш сайысқа осымен үшінші рет қатысуда. Жеткен жетістіктері де аз емес көрінеді. Еркежан биылғы жарыста жеңіс тұғырынан көрінуге үмітті. Болашақта осы жолды жалғастырып, әскери психолог болуды армандайды. 11-ші класс бітіргеніме қарамай, осы жарысқа келгім келді, себебі бұл жарыс өте жоғары дәрежеде өтеді, маған бұл жарыс өте ұнайды. Осы жарыста басқа балалармен танысып, жақсы өтеді. Болашақта осы жолды жалғастырып, әскери психолог болғым келеді. Әскери патриоттық оқу-жаттығу жиыны елордасы Астана қаласының 20 жылдығына арналған. Аталмыш дода арқа жерінде осымен 4-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Биылғы қорғаныс министрлігі ұйымдастырған іс-шараға Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов, Қазақстан Республикасы мемлекеттік хатшысы Гүлшара Әбдіқалықова, парламент депутаттары мен Қазақстан қарулы күштерінің ардагерлері қатысты. Ашылу рәсімінде сөз сөйлеген Гүлшара Әбдіқалықова қазақ елінің дамуы мен болашағының жарқын болуы тікелей жастардың қолында екенін ерекше атап өтті. Сіздер өздеріңізді жан-жақты дамытуға, бар ынталарыңызбен оқып, терең білім алуға, шебер машық есі болуға, талпынуға тиіссіздер. Дана қалқымыз, еліңді сүйсең ғана ерлік жасай аласың деп бекер айтпаған. Ендеше ең бастысы сіздердің жүректеріңіз отанға деген шексіз махаббатқа толы болуы қажет. Біз сіздерге сенеміз. Қазақстан Республикасы мемлекеттік хатшысынан кейін Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов та өзінің тілегін білдірді. Аймақ басшысы осымен 4-ші мәрте облысымызға республикалық әскери патриоттық жиынды өткізу мәртебесі сеніп тапсырылып отырғанын және жиынға қатысушы әр жастың бойындағы отаншылдық сезімінің оятумен қатар әскери қызметті насихаттау болып табылатынын тілге тиек етті. Елбасымыздың отанымыздың патриоты болу, ол Қазақстанды жүрегіне сақтау деген сөзі бар. Бұдан артық айту меніңше мүмкін емес деп мен ойлаймын. Сондықтан да сендер де сондай рухы мықты патриот болып ертең өсетіндеріңе менің еш күмәнім жоқ. Осы айтылған қасиеттер үйдегі мектептегі тәрбиемен қатар Айбын секілді әскери жаттығу жиындарында да беріледі. Сендер тағы қайталап айтам, тәуелсіз Қазақстанның болашағысыңдар, ал Айбын үлкен өмір мектебі болатынына мен сенімдімін.
Құтықтау сөзден соң республикалық жиынның қонақтары мен жас патриоттары қоян-қолтық ұрыстың түрлері, құрмет қарауылының роталары, арнайы жасақ сарбаздарының өнері, әскери атыс түрлері және әскери техникалық мектебі мотоциклистерінің шеберлігін тамашалады. Сондай-ақ арнайы ұйымдастырылған көрмеде назарға ұсынылды. Онда Қазақстандағы армияның командалық штабтық машиналардың жаңа үлгілері, заманауи техникасы мен қару-жарақтары және әскери өмірде күнделікті қолданылатын ыдыс-аяқтар мен керекті құрал-жабдықтар қойылған. Авторазливочная станция АР-14КЗ, производство Казахстан, предназначена для проведения дегазации, дезактивации, дезинфекции. Айбын республикалық әскери патриоттық жиынын өткізу жастарға берілген тәрбиені одан әрі шындап, олардың әскери өнерді меңгеруге деген қызығушылықтарын арттыруға және жаңа достар табуына ықпал ететіні сөзсіз. Жас сарбаздар алдағы 5 күн ішінде өздерінің дене машықтарын, әскери дағдыларын, интеллектуалдық ой өрістерін, білімдерін көрсетіп, бекітілген бағдарламаға сай сынға түсетін болады. Сондай-ақ айбын дарыны зияткерлік ойыны, робот техникасы бойынша мені роботым конкурсы, алау түбінде айбын жалынатты қызықты кеш, спорттың әскери қолданбалы түрлерінен және жауынгерлік дайындық пәндерінен көптеген сайыстар ұйымдастырылады. Шара соңында Қарағанды облыс әкімдігі мен еліміздің әскери ұйымдары арасындағы өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жезгейік бірінші халықаралық музыка фестивалі классикалық ән кешімен аяқталды. Үш құрлықтың басын біріктірген байқаудың соңғы қорытынды кеші Жезқазған қаласындағы Кеңгір су қоймасының жағалауында өтті. Ол жерде әлемге әйгілі опера әншілері өз өнерлерін келген қонақтардың назарына ұсынды. Еске сала кету керек, үш күнге созылған фестиваль рухани жаңғыру бағдарламасының аясында ұйымдастырылды. Бірінші халықаралық Жезгейік фестивалінің үшінші күні үлкен опералық концертпен аяқталды. Жезқазғандық тұрғындардың ерекше ықыласына бөленген әншілердің бірі Қазақстанның халық әртісі Бибігүл Төлегенова. Ерекше дауыс иесі бұл жолы қазақ еліне танымал Гакку әнін орындады. Шығарманы өз нақышына келтіре орындаған Бибігүл ханым халықты ерекше қуанышқа бөледі. Сондай-ақ фестивальдің соңғы күнінде барлық өнерпаздар қызыл кілеммен жүріп өтті. Атап өту керек, бұл кешке Қазақстан, Түркия, Ресей, Әзірбайжан, Австрия, Армения, Қырғызстан, Өзбекстан, Молдовия, Италиядан келген 17 опера әншісі қатысты. Бұл күні келген қонақтар да көрермен де белсенділік танытты. Бірі әншілердің өнерін ұялы телефонға түсірсе, бірі жайғана ән тыңдап рахатқа бөленді. Ал Жезгейік фестивалінің қорытынды кеші от шашумен аяқталды. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қызылорда Павлодар автокөлік жолының Абай қаласы маңындағы бөлігінде 55 жастағы жүргізуші тізгіндеген темір тұлпар полицейлердің қызметтік көлігімен қақтығысты. Облыстық ішкі істер департаментінің мәліметінше жол көлік оқиғасы 13 шілде күні болған.
Алдынала белгілі болған ақпарат бойынша, аудиді басқарған азамат жүк көлігін басып, озбақ болып ниеттеніп, жолдың қарсы бетіне шыққанда қызметтік көлікке келіп соғылған. Жол сақшылары осы сәтте екінші бір жол көлігі оқиғасы бойынша хаттама толтырып жатқан. Апат салдарынан екі полиция қызметкері түрлі жарақаттар алып, Абай аудандық ауруханаға жеткізілді. Сондай-ақ қызметтік көліктің ішінде болған 26 жастағы азамат пен оқиғаның себепкерлері де апаттан зардап шеккені анықталды. Аталған жол көлік оқиғасы бойынша тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр, қорытындысы бойынша процессуалдық шешім қабылданатын болады. Жарты жыл ішінде мыңдаған қарағандылық тұрғын бала дүниеге келгенде көрсетілетін мемлекеттік қызмет түрлерін СМС хабарлама арқылы алған. Бұл жөнінде азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының Қарағанды облысы бойынша филиал директоры айтып берді. Қызмет көрсетудің жаңа түрі кезекте тұрып табалдырық тоздырмай-ақ, бір ғана ұялы телефон арқылы барлық қағаз жұмыстарын шешуге мүмкіндік беріп отыр. Әсем Жақыпова бірнеше күн бұрын ғана тұңғышын дүниеге әкелді. Мемлекеттік қызметтің заманға сай лайықталған түрі жайында ең алғаш жүктілік кезінде естігенін айтады. Бірден аталмыш қызмет түріне тіркелген қала тұрғыны барлық қажетті шараларды СМС хабарлама арқылы атқарған. Кішкентай Диляраның алғашқы құжаты аз уақыт ішінде ғана дайын болыпты. Жас ананы алғашқы болып құттықтаған да осы мемлекеттік қызметті көрсетушілер екен. Ең бірінші, мені құттықтаған осы қызмет түрі деп айтсам болады, өйткені маған СМС келді, сізді қызды болуыңызбен құттықтаймыз деген. Маған өте ұнады, жылдам, ыңғайлы, ешқайда шығып керек емес. Толтыруалы куәлік дайын ба? Дайын, кеше маған СМС хабарлама келді, дайын деген, бүгін жолдасым барып сол толтыруалы куәлік алып келді. Ең алғаш пилоттық жоба ретінде аймағымызда енгізілген қызмет түріне қатысты басында көпшіліктің тарапынан көп сұрақтар туындаған. Алайда бүгін керісінше қызығушылық пен сұраныс артып келеді. Соңғы бірнеше айдың өзінде 2,500-нан астам қарағандылық тұрғын баланың туу туралы куәлігіне СМС хабарлама арқылы тапсырыс берген. Осы қызмет енді бүкіл облыс көлемінде шығып жатыр, бүкіл қалаларда, бүкіл аудандарда біздің қызметкерлер жұмыс істеп жатыр. Енді бүгінгі күні әрине 1 декабрда ол пилоттық жіберген жағдайда түсініксіз болды. Бүгінгі күні бұл қызмет осы бағытта өте бір үлкен сұраныста. Қарағанды облыстық перинаталдық орталығының мамандары осыған дейін қағазбастылық жана босанған әйел адамдарға үлкен ауыртпашылық болғанын айтады. Ал қазіргі өзгерістер ата-ана мен олардың жақындарына еш алаңдамай-ақ қажетті қызметтерге ыңғайлы түрде қол жеткізудің мүмкіндігін сыйлап отыр. Иногда бывают такие ситуации, когда женщины после кесарево сечения. Кейде әйел адамдар босанғаннан кейін денсаулығына байланысты үйіне бірден жіберілмейді. Тіпті бірнеше күнге дейін осында болатын жайттар кездеседі. Сол кезде баланың туу туралы куәлігін алу қиынға соғады. Ал бұл өзгерістер құжат мәселесін жүгірмей-ақ, осында жатып-ақ мобильді телефон арқылы шешуге мүмкіндік береді. Аталмыш қызмет түрін алуға ниеттілерге халыққа қызмет көрсету орталығы мамандары толықтай ақпараттар беріп, кеңестермен бөліседі. Ол үшін қызметкерлер күн сайын перзентханаларды аралап, болашақ аналарға баланы есепке тіркеудің жаңа жолы жайында түсіндіреді. Мемлекеттік қызмет түрлерін сапалы әрі жылдам көрсетіп, және ең бастысы тұрғындарды артық қағазбастылықтан арылту. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының көздегені де осы мақсат. Айжарқын Сейсен, Алмаз Мұсабеков, Жасла Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңға жайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегіде екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қоғамдық көлік жүргізушілері тарапынан жол ережесін бұзу фактілері азаймай тұр.
Қарағанды облысында автобус жедел алдын алу шарасы өткізілген бірнеше күн ішінде ғана. Жергілікті полиция қызметкерлері көптеген тәртіп бұзушылықты анықтаған. Жасалған сараптамаға сәйкес, шахарымыздың жолаушы тасмалдаушылары көлік тізгінінде ұялы телефонмен сөйлесуді әдетке айналдырса, енді бірі жылдамдықты арттырып, жиі қолға түскен. Жыл басынан ғана қаламызда қоғамдық көліктің қатысуымен 14 жол көлік оқиғасы орын алған. Оның ішінде 11 факті бойынша автобус жүргізушілерінің кінәсінен болғаны анықталды. Автобустар мен маршруттық таксилердің жүргізушілер арасында тәртіпті арттыру мақсатында тұтас облыс көлемінде 16-18 шілде аралығында автобус республикалық жедел алдын алу шарасы өткізілуде. Шара аясында жол-патрульдік полицейлер және әкімшілік полиция бөлімінің қызметкерлері автобустың техникалық жағдайына және конструкциясының заңдылығына ерекше назар аударады. Разговаривать по сотовому телефону за рулем. Жүргізушілер көлік тізгінінде отырып, жиі ұялы телефонмен сөйлеседі, бір-бірімен жарысады деген басқа да тәртіп бұзушылықтар бойынша бізге шағым түсіп жатады. Тұрғындарға қоғамдық көлік тарапынан жол қозғалыс ережесін бұзу фактісі анықталған жағдайда бейне жазбаға түсіріп, бізге хабар беруін сұраймыз. Сондай-ақ тәртіп сақшыларының сөзінше жүргізушілер көбіне ұялы телефонмен сөйлесіп, және жаяу жүргіншілерге жол бермей құқық бұзатын көрінеді. Айта кету керек, полиция қызметкерлері осындай тексеру шараларын әр ай сайын өткізіп тұрады. Сонымен қатар статистикаға сүйенсек, өткен жылға қарағанда биыл жол ережесін бұзу фактілерінің саны едәуір азайған көрінеді. Іс-шара шеңберінде әкімшілік полиция бөлімінің қызметкерлері автопарктерде кездесулер ұйымдастырып, онда жолдарды апатты болдырмау туралы және жолаушыларды тасымалдау қауіпсіздігін арттыру жайында түсіндіру жұмыстарын атқарды. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбек, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы ауданында ауылдық полиция қызметкерлері арасында облыстық спартакиада ұйымдастырылды. Мұнда тәртіп сақшылары өзара кім мықтыны анықтады. Астананың 20 жылдығына арналған шарада кім жеңімпаз атанғанын келесі бейнематериалдан тамашалаңыздар. О, хорош, брат, хорош. Красавчик. Атыс алаңында ауылдық полиция бөлімшелерінің үздік мергендері бақ сынады. Жалпы облыстық спартакиадада 9 ауданнан келген тәртіп сақшылары сынға түсті. Олар тапаншадан оқ атумен қатар кермеге тартылып және эстафеталық жарыстарда бақ сынады. Бұл шарада ұлттық ойындар да назардан тыс қалмады. Тәртіп сақшылары қой көтеруден жарысты. Жарыстың қорытынсы бойынша командалық есепте бірінші орынға Қарқаралы ауданы ие болды. Ал мерген атағына шет ауданының тәртіп сақшысы қол жеткізді. Ең мықты деген атаққа Қарқаралы ауданының полиция қызметкері Сағындық Сүйменов ие болды. Ол қойды 75 рет көтерген екен. Барлық жеңілпаздар бағалы сыйлықтармен қатар грамоталармен марапатталды. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.